Непал парламенті жаңа президентін сайлады. Бұл елдің тарихында мемлекет алғаш рет әйел адам басқаратын болды. Коммунистік партия төрағасының орынбасары қызметін атқарған Битсия Бхандари әуелден-ақ нәзік жандылардың құқығын қорғап саясатқа белсенді араласып келген. Ал бұл партияның жетекшісі Катка Прасад Оли премьер-министр болып сайланды. Жалпы Непалда билік негізінен үкімет басшысының қолында. Ал мемлекет басшысы барлық салтанатты жиындардағы ең басты тұлға болып саналады.